Жас ұланның жан қиярлық ерлігі мұны Оралдағы нөмір бірінші орта мектептің 5-сынып оқушысы Мейрамбек Әубәкіров тағы бір мәрте дәлелдеді. Ол жайық өзенінде ойнап жүрген сәтте мұз ойылып кетіп, досының суға батып бара жатқанын көреді. Дереу көмекке ұмтылған жеткіншек досын ажалдан арашалап қалды. Өшет шәкірттің ерлігі ескерусіз қалмады. Мектепте өткен салтанатты шараға соғыс ардагерлері мен Азаматтық альянс ұйымының өкілдері қатысты. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері Мейрамбек Әубәкіровтің сын сәтті үрейге бой алдырмай, шол көмек келген ерекше атап өтті. Еліктің үлгісін көрсеткен шәкіртке алғыс хат пен бағалы сыйлық ретінде смартфон табыс етілді. Зырғана қордық. Зырғаннан соң Алихан деген ба, не зырғаманша қайтып қалған екен. Сосын мен артыма арық қойырын, Алихан деген ба, бір мезетте Алихан суға түсіп кетті. Алихан айтты, құтқарындар, құтқарын деп, не, сосын мен барында өзінде қорқыныш болды менде де. Сосын таяқ алып келдім де шығарып алдым. Мен үлкен ерлік жасадым ба, жасағаным ба, мен ол жағын білмеймін. Негізі бірақ адамдар бір біріне не көмектесу керек. Біздің сыныптың мақтанышымыз сабақты жақсы оқиды, адал бала, адамгершілігі мол, әртүрлі үйірмелерге қатысады, халықаралық орындардан бірінші орын алып келеді, медальдары көп. Мен сенемін, батыр азамат болу сеттеп сенемін.